15-ші қыркүйек пен 15-ші қараша айы аралығында азаматтарды тегін медициналық мекемелерге тіркеу науқаны жүргізілуде. Сондай-ақ дәл осы кезеңде өңірімізді уақытша мекен етіп жүрген шетел азаматтарды қалаған емханаларына тіркеуге тұра алады. Бүгінде қаламыздың барлық медициналық мекемелерінің кіреберісінде азаматтарды тіркеу бойынша арнайы жұмыс тобы қызмет етіп жатыр. Науқан басталғалы бері нөмір 2-ші қалалық емханаға 453 адам өз еркімен тіркелген. Сондай-ақ мұндағы қызмет сапасын бағалап өтініш білдірген шетелдіктер саны 15-ке жетіпті. Жауапты мамандардың айтуынша, кез келген тұрғын қаралатын емхана мен дәрігерді өз қалауымен таңдауға құқылы. Ол үшін бар болғаны жеке куәлікпен мекеме директорының атына өтініш жазуға жет. Сонымен қатар egov.kz электронды портал арқылы үйден шықпай өз бетімен тіркелуге мүмкіндік бар, дейді қызметкерлер. Тіркеу жұмысы бір күннің ішінде атқарылады. Негізі үйдің қасынан таңдалған жақсы, себебі дейтін, егер де үйге шақырылған жағдайда, егер поликлиника алыс болса, үйге барылмайды. Ол біздер азаматтарға ескертудеміз, айтып жатыр. Ал егер жоқ, үйге керек емес, осында тіркелім кеттірдесе, біздер оған қарсы шыға алмаймыз, тіркеуге міндеттіміз.